Нур-Султанда сағат 7:00. Біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінінде Жанар Мендегерей. Қайырлы таң, алда көретіндеріңіз. Ақтаудағы қан орталығына донорлар қажет. Көпшілік орнында дерт жұқтырудан қорқатын халық қан тапсырудан да қалыпты. Ақштың Техас штатында қалым қар жауып, 3 миллион тұрғын жарықсыз қалды. Ауа температурасы -28-ге дейін суытты. Жаңа желі Клабхаус несімен танымалы сынақтағы желі қолданушыларының саны бүгінде 2 миллионнан асқан. Бүгін еліміздің басым бөлігінде тұман мен көктайғақ болады. Осыған байланысты 7 өңірде дауылды ескерту жарияланды. Әсіресе Қызылорда, Түркістан және Жамбыл облыстарында қалың тұман басып, жолдағы қозғалыс қиындауы мүмкін. Дәл осындай жағдай Қарағанды, Ақмола және Қостанай аймақтарында да байқалады. Дәл қазір Нұр-Сұлтан мен Теміртау арасындағы тас жол жабық. Бұған қоса Достық Шырал жолындағы қозғалысқа шектеу қойылды. Еліміздің басым бөлігінде дауылды ескерту Маңғыстау облысында жарияланды. Аймақта көктайғақ болады. Ал ақштың Техас штатында қалың қар жауып, 3 миллион тұрғын жарықсыз қалды. Осыған байланысты ел президенті Джо Байден аймақта төтенше жағдай жариялап, шұғыл қаржылық көмек бөлген. Техас штатында ауа температурасы -28-ге дейін суытты. Қолайсыз ауа райына орай Хьюстон қаласындағы Джордж Буш атындағы халықаралық әуежай жұмысы уақытша тоқтатылған. Сайтлы шаһарында омбы қар түсіп, қалыңдығы 60 сантиметрге дейін жеткен. Ұлттық метеорология қызметі аяз бен боран оңтүстікке қарай ойысуы мүмкін деп ескертуде. Барлық баспанасыздарға ыстық тамақ, ұйықтайтын шағын шатырлар, жылы қолғаптар беріп жатырмыз. Осылайша мұқтаж жандарды аязда аман алып қалуға әрекет қыламыз. Грекияның солтүстігінде соңғы 12 жылда болмаған қалың қар жауды. Қолайсыз ауа райының салдарынан бұл елде де электр жарығы өшіп, көлік қозғалысына кедергі туды. Мұнда ауа температурасы -20-ға дейін төмендеген. Әдетте бұл мезгілде жылы олатын ел астанасы Афинада күн едәуір суытты. Омбы қарда қалып қойған 6 адам құтқарылған. Мұндай қалыңғарды соңғы 10-12 жылда көрмедім. Қалыңдығы 50 сантиметрге жетті. Мұна түрмен 1 метрден асатын сияқты. Ирактың Ербил қаласындағы әуежай зымыранмен атқыланып, 2 адам жарақат алды. Ақпаратқа қарағанда әуежайға қарай 5 зымыран ұшырылған. Оның үшеу осы әуежаймен оған жақын орналасқан ақш әскері базасы арасына түсіп, автосаломмен бірнеше көлік бүлінген. Қауіпсіздік күштері зымырандар осы Ербил қаласынан оңтүстікке қарай көрші Киркук провинциясынан атқыланғанын айтады. Бірақ әзірге әуежайға кімдер шабуыл жасағаны белгісіз. Ал Перуде тағы коронавирусқа қарсы вакцинаға қатысты жанжал шықты. Мұнда сыртқы істер министрінің кезектен тыс екпе жасатқаны белгілі болды. Салдарынан шенеунік отставкаға кетті. Негізі бұған дейін экс-президентке қатысты тура осындай жанжал шыққан еді. Оның да кезектен тыс екпе салдырған анықталып, салдарынан денсаулық сақтау министрі де отставкаға кеткен. Соңғы уақытта елде ұқсас оқиғалар көбейген. Сол себепті мұндай деректерді тергеумен айналысатын арнайы комиссия құрылды. Айта кеткен жөн, Перуде жаппай вакцинациялау 9 ақпанда басталған. Науқан 3 кезеңнен тұрады. Препарат алдымен медицина қызметкерлеріне, одан кейін созылмалы аурулары бар тұрғындар мен жасы 60-тан асқандарға, сосын қалған азаматтарға салынады. Ал Римдегі атақты Парк Делли музыка концерт залы вакцинациялау орталығына айналды. Енді мұнда жасы 80-нен асқан тұрғындарға екпе салынады. Биліктің концерт залын таңдауы бекер емес. Біріншіден бұл орын шектеулерге байланысты бірнеше ай жұмыс істемей тұр. Екіншіден ғимараттың іші үлкен, яғни арбамен қозғалатын жандар үшін ыңғайлы. Негізі концерт залындағы вакцинациялау орталығы ашылған алғашқы күні мұнда 180-ге жуық зейнеткерге екпе салынған. Олардың қатарында биыл жазда 100-ге келетін қария да бар. Жасым 99-да, бірақ өзімді әлі жас жігіттей сезінемін. Қыздарға қараймын. 22-ші жылдеде 100-ге толамын.
Бұған дейін осы Рим билігі қалада халықаралық әуежайдың көлік тұрағында екпе жасату орталығын ашқан. Негізі қазір әлемнің көп елінде осындай орындар ашылып жатыр. Мәселен, Бразилияда карнавалдар өтетін Самбодром вакцинациялау бекетіне айналған. Ұлыбританияда Солсбери шіркеуінде де осындай орын алынған. Ал Швейцарияда қазір тұрғындар Нобель сыйлығын табыстау рәсіміне орай банкет өтетін залда екпе салдырып жатыр. Оңтүстік Кореяда әзірге қарттарға коронавирусқа қарсы вакцина салынбайды. Өйткені билік AstraZeneca препаратының егде жастағылар үшін тиімділігін растайтын ақпарат аз дейді. Кореяда жаппай вакцинациялау 26 ақпанда басталуы тиіс. Екпеге Британ швед компаниясының AstraZeneca препараты қолданылады. Ең алдымен медицина қызметкерлері оңалту орталықтарымен қарттар үйіндегі жандарға салынады. Алайда енді жасы 65-тен асқан тұрғындар екпені алмайды. Бұған дейін Германия және Франция билігі де AstraZeneca препаратына қатысты күмән білдірген. Екі мемлекетте де осы өндірушінің екпесін жасы 65-тен аспаған тұрғындарға ғана салуға рұқсат берілді. Оңтүстік Африка Республикасы мен Швейцарияда бұл вакцинаны әзірге қолданбау туралы шешім қабылданды. Біз жасы 65-тен асқандарға екпе салу жұмыстарын кейінге шегеру шешімін қабылдадық. Өйткені вакцинаның тиімділігіне қатысты қарама-қайшы пікірлер айтылып жатыр. Бұл мәселе бойынша шешім наурызда қабылдануы тиіс. Ал Ақтаудағы қан орталығына донорлар қажет. Ақхалаттылардың айтуынша, былтыр аймақ карантинге жабылған кезеңде мұнда өз еркімен келушілер күрт азайып кеткен. Қазір күніне әр кетсе 10 шақты адам келіп қан тапсырып жатыр. Алайда медициналық талдаулардан соң жартысына жуығы үйіне қайтарылады. Әртүрлі себептермен олардың қанын науқастарға құюға жарамайтын көрінеді. Облыстық қан орталығынан Өңірлік қан орталығында қазір жағдай осындай. Орталық қызметкерлері бұған дейін тұрақты келіп жүрген азаматтарға телефон соғып, қан тапсыруын сұрайды. Олардың мекен-жайы электронды базаға тіркелген. Аққалаттылардың айтуынша тәулігіне орта есеппен 20 адамға телефон шалынады. Алайда басым көпшілігі бас тартады. Бұған себеп көпшілік орнында сырқат жұқтырып одан жасқанады. 21 жастағы студент Еркебұлан бұл жерге алғаш рет келіп тұр. Оған донор болу, адам өмірін құтқарумен тең екенін дос ұғындырған. Жастайынан бірге өскен екі жігіт бүгін медициналық талдаудан сәтті өтіп қан тапсырдым. Сауапты іс жасаған қала тұрғыны орталыққа келер алдында бірнеше күн майлы ас ішпей диета ұстағанын айтады. Досым осында екі ай сайын тапсырып тұрады, уже екі жылдай. Айтқан маған адамдар аз, пандемия, карантин болғасын. Сосын осында келіп тапсырып, енді бұйырса екі ай сайын тапсырып тұрам деген ойдам. Қан орталығында қазір 3000-дай адам есепте тұр. Қоныс аудару немесе денсаулығына байланысты олардың саны үнемі өзгеріп тұрады. Нағыз қажет кезде донор тапшылығы туындамау үшін орталық дәрігерлері биыл үгіт насихат жұмыстарын жандандыруды жоспарлап отыр. У крови есть срок годности. Қанды сақтау мерзімі болады. Егер мұздатылса, бір жылға дейін, ал тоңазытқышта ұсталса, 42-49 күнге дейін жарамды саналады. Расын айту керек, қазір жергілікті емханаларға қанды қажетті мөлшерде босатып отырмыз. Алайда алдағы уақытта тапшылық болуы да ықтимал. Осы себепті тұрғындарды қан тапсыруға шақыру мақсатында облыс бойынша әртүрлі акцияларды өткізуді шештік. Орталық ұжымы қан компоненттерінің сұранысына қарай облыстық және қалалық перзентханаға, орталық емхана мен көпсалалы балалар ауруханасына жөнелтіп отыр. Айта кетейік, тегін қан тапсырған адамға екі тәулікке жұмыстан босату туралы анықтама беріледі. Ал ақылы түрде болса, әр донациялау үшін 6000 теңге дейін ақша төленеді. Ең бастысы донор болғысы келген жан бірнеше күн алкогольді ішімдік пен темекіні қою керек. Талғат Исламұлы, Ренат Досалиев, Ақтау, Хабар 24. Ал алдағы 10 жылда Қазақстанның банк секторында 5-6 ұйым ғана қалуы мүмкін. Негізінен бұл ең ірі банктер болады. Ал шағын қаржы институттары біртіндеп жойылады. Арнамызға берген сұхбатында экономист Арман Бисембаев осындай болжаммен бөлісті. Бұл құбылыс қазірдің өзінде жүріп жатыр. Ол Тенгри банк, Азия кредит банкінің лицензиясынан айырылуы, сондай-ақ Жусан мен АТФ банктердің бірігу мақсатында көрінеді. Сарапшының пікірінше, келесі кезекте Капитал банкі аталмыш қаржы ұйымының қызметі.
қызметі келер жылдың күзінде тоқтайды, дейді экономист. Оның айтуынша, бұл бұрынғы кеңес елдерінің банк жүйесіне тән құбылыс. Бұл кезеңде ең мықты деген қаржы институттары суырылып алға шығады. Алайда банк секторындағы бәйгемен қатар жүйедегі тәуекел деңгейі де өседі. Салымшылар әрі ойыншыларға кетеді. Осылайша шағын банктердің қаржылық жағдайы одан әрі қиындай түседі. Бірақ бұл жүйеге үлкен қауіп жоқ, дейді сарапшы. Шағын банктердің жабылуы тұтас қаржы жүйесіне қатты әсер етпейді. Тек салада өзге де тәуекелдер бар екен, ескерту керек, дейді ол. Люди объективно уходят в сторону качества. Банк жүйесінде адамдар сапа мен тиімді қызмет көрсету жағын таңдайды. Салдарынан кейбір банктер зардап шегеді. Менің ойымша, өз тиімділігін арттыра алмайтын қаржы институттары саладан кету керек. Бұл қалыпты нарықтық жағдай. Мұнда тұрған ештеңе жоқ, бірақ банк санының азаюы бәсекелестікті төмендетеді. Әсіресе, әрі банктердің дамытуына кедергі келтіреді. Олар нарықта алдыңғы қатарда болуға, саладағы үлесі үшін күресуге, жаңа трендтер жасауға ынтасын жоғалтады. Ал Батыс Қазақстан облысында республикалық маңыздағы автожолдар жағдайы көңіл көншітпейді. Себебі қысқа күтіп ұстау жұмыстары талапқа сай жүргізілмейді. Көктайғақ жолда жандарын шүберекке түйіп жүрген жүргізушілер жауапты мекемелерге базынасын айтады. Өңірдегі жол сапасын сала мамандарды алаңдатып отыр. Жүргізушілер жанайқайын аймақтағы тілшіміз тыңдап қайтқан болады. Жол қиын, бәрі тазаламайды, не жөндемейді, жол тайғақ, не ештемес төсемейді, не құм төсеппейді, не ештемес істемейді, не жолдарын жөндемейді, стоян қонды да жоқ. Шекерден басталады енді Қазақстан жол жаман, қыста қиын. Осыған дейінгі рейс кезінде осы жолмен өттім. Қалың тұман болды. Ол кезде де жол өте тайғақ болған соң жүре алмай қалдық. Себебі өте қауіпті. Ал шекараның Ресей аумағында жолды тазалайды. Қажет заттардың уақытылы себілетінін көріп жүрміз. Бұл Самара-Шымкент автожолындағы жағдай. Шекарадағы Сырым бекетінен күніне мыңнан аса жүк көлігі өтеді. Көптің көңілін күптеткен көкейкесті мәселенің бірі күре жолдағы сірескен көктайғақ. Жүргізушілер жанайқайының себебін мамандардан білуге тырыстық. Біздің филиал биылға жылған 30 шақты республикалық маңызы бар автомобиль жолдарына тексерістер жүргізген болатын. Сол кезде 20 шақты жол құрылыс материалдары, яғни песко-соляные смеси, противогололедный материал алынып, соның 5-еуі талапқа сәйкес келмеген болатын. 8%-дан 10%-дан аз болған болатын тұздың мөлшері. Біздер қазір 10%-дан сол 16%-ға дейін үлкейткен болатынбыз тұздың мөлшерін. Аймақтағы жолдардың жай-күйі қоғамдық ұйымдардың да назарында. Мәселен, сапалы жол адалдық алаңы жобалық кеңсесінің мүшелері жыл басынан бері өңір жолдарының жағдайын білу мақсатында бірнеше мәрте тексеру өткізіпті. Анықталған кемшіліктер аз емес. Қазіргі таңда біз Самар-Шымкент трассасында қысқа күтім бойынша мониторинг жүргіземіз. Мониторинг барысында нақты жұмыстар атқармағаны туралы біз байқауымызға болады. Жолда құм аралас тұзбен төсеулі керек. Сол кейбір жолдарда болса, кейбір жолдарда жоқ екен байқаудамыз. Сондықтан жол активтері орталық тарапынан арнайы ұсыныс берілетін болады. Сапалы жол адалдық алаңының жобалық кеңсесінің басты мақсаты осы жұмысқа қоғамдық бақылауды орнату. Себебі бұл жаңа жемқорлықтың алдын алудың ең тиімді жолы. Анықталған кемшіліктер бойынша жол активтері орталық тарапынан арнайы құзыретті органдарға ұсыныстар беріледі. Жолдың жағдайына жауапты компаниядан бұл мәселеге қатысты ақпарат алу мүмкін болмады. Ал жыл басынан бері облыс жолдарында 25 жол көлік оқиғасы тіркеліп, 7 адам көз жұмған, 59 адам түрлі дәрежеде дене жарақатын алды. Апатты оқиғалардың көбі көктайғақ салдарынан болатыны жасырын емес, дейді мамандар. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмутов, Батыс Қазақстан облысы, хабар 24. Үйден шықпай-ақ әлеммен байланыс орнатып, пайдалы ақпар алмасуда дыбыстық технологияны қолдану. Әңгіме Клабхаус атты жаңа әлеуметтік желі жөнінде. Танымал жандар отырған виртуалды желіде тек дауыстап сөйлесетін стартаптың бүгінде танымалдылығы күн санап артып келеді. Уақытша хайп па, әлде болашақта ақша өндіретін платформа ма? Осы сауалдарға жауап іздеген әріптесім Бақыт Топтаева жаңа желіні сынап көрген еді. Клабхаус желісінің негізін былтыр сәуірде Пол Дэвисон мен Роган Сет қалады. Мақсаты үйде отырып-ақ адамдармен байланыс орнатып, қызықты әңгіме өрбіту. Пандемия кезінде қосылған стартап көпшілік арасында бірден қолдау тапты. Өзгелерден ерекшелігі адамдардың ортақ қызығушылығына қарай түрлі конференция, яғни виртуалды бөлме ашуға болады. Алайда оған кез келген жан кіре алмайды.
қандай да бір тақырыпқа арналған виртуалды бөлмеге кіру үшін қосымшаға тіркелген таныстардың бірінен шақырту алу керек. Оның өзі тек екеу ғана болады. Немесе қосымшаға тіркелесіз де таныстардың бірі ортаға кіргізгенін күтесіз. Мені әлдекім шақыралым екен? Иә, Клабхаустағы бөлмені бейнелі түрде осылай сипаттауға тырыстық. Шын мәнінде де желідегі әңгіме дүкен бейресми форматта өтеді. Желі қолданушылары тіркелген жандардың қай бөлмеде отырғанын көре алады. Ізінше оған не тыңдаушы, не спикер ретінде қосылады. Батылдары модератор ретінде өз бөлмесін ашып, достарын әңгімеге тарталады. Сначала прошли новости о том, что алдымен Илон Маск пен Марк Цукербергтің жаңа желге қосылған туралы жаңалықтар осылайша бірден елдің назары жаңа желге ауады. 5000 адамдық бөлмеге адамдар сыймаған соң қосымша виртуалды бөлмелер ашылды. Сөйтіп Илон Маск пен Цукерберг отырған бөлмедегі дыбысты көрші бөлмедегілер тыңдап отырды. Күнделікті өмірде кездеспейтін жандармен тілдесу мүмкіндігіне жол ашқан Клабхаусты бүгінде бірегей желге балап, шақыртуда ақшаға сататын пысықайлар да табылды. Ресейлік IT-кеңесші Ник Макфлайдың айтуынша, желіні расымен табыс көзіне айналдыруға болады. Ну вот я знаю уже, что одна девушка заработала в Америке. Ақшта бір қыз Клабхауста бір аптаның ішінде 100 000 доллар тапқан білем. Ресейге бұл жел енді ғана жетті, ал Америкада қолданысқа шыққанына бір жылдың жүзі болды. Құнды ақпар жариялағысы келген кез келген адам жарнама жасап, виртуалды бөлмеге шақырады. Осылайша монетизация жасауға болады. Меніңше, желі әрі қарай тың дүниелерді енгізетін болады. Клабхаус желісінің дыбыстық мүмкіндігін біз де сынап көрдік. Виртуалды бөлме құрып, танымал қазақстандық блогер әрі пиар маманы Әлішер Елікбаевты сөзге тарттық. Қазір бәрі әлеуметтік желі иелерінің ендігі қимылына байланысты болып тұр. Қазір адамдардың өзара тілдесуіне бөгет көп қой. Сол себептен де адамдар тоқтаусыз бір-бірімен сөйлесуге асық. Бірақ біраздан кейін бұдан да жалығып кетуі мүмкін. Оларға жаңалық керек, сондықтан Клабхаус басқа функцияларды қосуы шарт. Онлайн режимде сөйлесіп, подкаст жүргізгеннен басқа оның еш артықшылығы жоқ. Біз тіпті сілтемелерді жібергенде сәл қиналамыз. Маманның айтуынша, желі хайптың арқасында ғана танымал болды. Аудиторияны ұстап қалу үшін қосымшаны әлі де жетілдіру керек. Ол үшін Android негізіндегі смартфондарға жүктелуін қамтыған абзал. Десе де бета-сынақтағы Клабхаус қолданушыларының саны бүгінде 2 миллионнан асқан. Бақыт Топтаева, Дана Нұржан, Жандос Сұлтанғазы, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, жаңалық күтіңіздер.